Шымкентте пойыз жүк көлігімен соқтығысып қалды. Соққының қатты болғаны соншалық электровоз рельстен шығып кеткен. Ал қиыршықтас тиеп келе жатқан жүк көлігі темір үйіндісіне айналған. Салдарынан көлікті тізгіндеген 47 жастағы ер адам кабина ішінде қыстырылып қалды. Оны құтқару үшін арнайы топтың көмегіне жүгінуге тура келген. Қазір зардап шегуші дәрігерлер бақылауында жатыр. Машинистке де жедел медициналық көмек көрсетілді, бірақ ол ауруханаға барудан бас тартқан. Апат жолаушылар пойызының қозғалысына зиянын тигізбеген. Істің мән-жайын Қаратау аудандық ішкі істер басқармасының қызметкерлері анықтап жатыр. Но Қызылтай Қазғұрт темір жолы бойында 13 километрде самосвал Хова автокөлігі, жүк көлігі электровозбен соғысып қалған. Нәтижесінде жүк көліктің жүргізушісіне біздің шұғыл құтқарушы 5 адам бір техникамен дер кезінде жетіп, ол кісіге арнайы аспаптар мен кузовтың ішіндегі жүргізушіні алып шықты да, және ол кісіні 103 қызметкерлеріне тапсырылды. Бұл оқиғада ешкім басқа зардап шеккен жоқ. Және бұл бойынша қазіргі уақытта Қаратау ауданының ішкі істер қызметкерлері анықтау жұмыстарын жүргізіп жатыр.